Всем привет! Қалайсыңдар, достар? Біз Америкаға жолға шығып бара жатырмыз. Бұйырса, Алла қаласа, менің заттарым. Вот. Осы екі чемодан. Біреуі багажға, біреуі ручной клатчқа. Айдына жаңа шығарып салды, шашлигімді жеп. Енді мен Атабекті күтіп тұрмын. Сондай. Так классно. Ұйқым қанбады, ұйықтамадым. Басқа не айтамын? Ощущение күшті. Сәл пәл жүрегім андай болып тұр. Біртүрлі болып ше. Кеткім келмей тұрған сияқты ма? Непонятное чувство. Солай. Бұйырса, күшті күшті видеолар күтіңдер. Не кетіп баратсың да? Короче, кеттік біз уже. Атабек, бір сұхбат беріп жіберіңіз десең. Не айтасыз? Ешнәрсе айтпаймын, не айтайын? Андай шашың корейский балдар болады ғой, сондай болып тұр ғой. Сондай болып тұр ма? Е. Иә. Что там, алдында біреу отыр ма? Ешкім жоқ. Мына жер уклон болып тұр ма, қатты шалып кетті. Бісміллә. Біз шықтық. А, десең. Кино болып тұр ғой күн деген. Әдемі болып келеді таң. Білесің ба? Бірінші күні қолдан, соңы чемоданды. Вообще қолдан. Короче, на готове мындай камера бар мобильдерде. Неше тарып жатсың ғой деймін, қаптайды. Ал бізде Арнап. Андай видео ма? Қыздар, кеттік өйтеміз. Қыздар деп. Айғайлап бара басып кетіп. Кстати, Аляскада еще не бар. Түнгі 12-де жарық болып тұрады. Короче, осы жылы Түн батпайды, иә? Мынандай күн жоқ, бірақ андай аппақ болып тұрады. Аспан. Алдыңғы жылы саламыз, болмай кетті да. Осы жылы точно блогер боламын. Қатты кетіп қалған жоқсың ба? Блогер боламын. Нормально, да. Маған керек адамдар қарайды ғой. Қараңдар. Группаластар. Жарыстан шыққан жолым болсын десе. Кетті десе. Басқа не ұшып жоқ болады рейспен? Е, маған қазір күтетіндер, мен тілек айтпайсыңдар маған. Вообще это вы чё? Как где тұр? Қосылды ма? Все, давай, қосылды. Қалайсыздар, Таңшолпанның подписчиктері? Бүгін Таңшолпанды шығарып салып жатырмыз. Аэропорттамыз, Алматыда. Құдай қаласа, Таңшолпан Америкаға кетіп бара жатыр. Аман есен барып, көп табыс тауып келсін. Пішен ақша, Американы көріп, әбден эмоцияға толы болып келіп, Құдай қаласа, сентябрьде келген кезде бізге бәрін айтып берсін. Иә, Атабек, бір екі ауыз сөз. Атабек маған қосылады екен. Иә. Корейский болып тұр ғой. Не, сторис салайыншы? Так. Ассалаумағалейкум. Осы жылы точно көп видеолар саламыз. Бәрін саламыз, а? А, давай, давай, давай. Тема болады, мынау бізде DJI Osmo Pocket 3 тема екен, Таңшолпан сатып алыпты, Америкаға барамын деп. Бірақ өкінішке орай, бұл Нью-Йорктан ары қарай Анкориджға кетіп қалады, сонымен Нью-Йоркқа дейін хотя бы чуть-чуть түсіріп аламын. Вот. Сторис көп саламын, тағы нағып көп салып кетті, анау мынау деген әңгіме айтпаңдар. Бәрін сала беремін, сала беремін. Ұнайтын адам өзі көреді, ұнамайтын адам көрмейді. Ақталмаса сен. Жоқ, ақталып жатқан жоқпын, ескертіп қойып жатырмын. Вот. Бәрін сол. Осы видеоны Нұрланның қызы десе. Әйелі десе. Достары Нұрлан. Вот. Микрофон менде. Бар. Вот, короче, бәріміз. Скажи алмаз. Алмаз. Біз андай тегін лаунж зона деген бір нәрсені тауып алдық та, бір халық black карта ашып, Ішіне 1000 теңге салып. Ішіне 1000 теңге саласың дейді, короче, и мына жақта тегін тамақ, бір нәрсе береді дейді. Как көреміз, душ, в общем, бәрі бар екен. Соған удачно кірдік. Қалай кіріп кеттік, білмеймін. Ладно, қазір көреміз. Бір тарелка аламыз. Так. Сенімен билейсің ғой. Иә. Мына субақ тоже тегін дейді ғой, прикинь. Бұл нәрсе көрмегенбіз ғой, просто біз ше мәз болып тамақ алып аламыз. Так, короче, десерттер, иә, давай мынаның біреуін алайық. А, біреу дегенде бір біреуден ба? А, ема, мына іште мынау не мынау? Морс па? Морс па, иә. Бізге пока осы. Вилка керек па, кстати? Тек қана қасық сияқты мына жерде тоже көремін. Давай, давай. Так, қайсысын аласың? Мына жерде что-то мынадан біреу алып қояйықшы. Білмеймін, қандай екенін. Саған біреу. Мына жерде бәрі что-то бірдей ма? Мен көк деп ойлағанмын ғой, сөйтсем бәрі бірдей екен. Ладно, ладно, ладно. Содан аласың, бір бірден аласың. Давай бір бірден алсақ. Мынау не екен сонда? Не? Е, мынау не ғой, котофия қосылған. Мынаны алайықшы. Давай ананы. Қағып сілкіп. А? Қағып сілкіп деймін да. Мына жақта йогуртный котофия. А, давай, давай, таста. Қазір. Вот. Ана морс ішім келіп тұр, бірақ қана алып қойдым, короче, жейтін нәрсе. Болады, кеттік па? Кеттік. Бола ма? Болды. Сатып алдық. Мына жақтан тамақ алып алдық кеше. Всем привет, қалайсыңдар? Біз аэропорттамыз. Біз, короче, мен black карта аштырғанмын Халық банктан, ішіне 1000 теңге салып, и бізге лаунж кей, то есть бізге тамақтар бесплатно в целом. Өзің қалағанды аласың: десерт, чай, соктар. И осындай комфорт жерде отырасыңдар. Вот. Нұрблан, Нұрблан, привет. Че там? Бірдеңе айтасың ба? Бәрі тема, ощущение, бәрі тема. Мына жерде тегін тамақ, вообще тема. Вообще айтарға сөзім жоқ. Керемет осындай лаунж зона. Негізі Алматыдағын тоже бір көру керек еді негізі. Но тема, ертең Нью Йорктағын көреміз, может. Вообще тема болатын шығар. Короче, осындай жер ғой. Тема, мына жақта брендтер бар екен и тамақтар сататын жер, в целом барлығы бар, короче. Негізі тема. Мына жақтарға шығып көрсетейін қазір. Киношный ма? Қуып не айтарымды білмей жатырмын мен, қобалжып жатырмын десең, иә, өтірік айтамын, ойнап айтамын, ойнап, ойнап. Сондай. И айтпақшы, тамақ жаққа барып көрсетейін. Вот мына жақтан чай, кофелеріңді ала бересіңдер. Мына жақтар полный зона отдыха, біз отырған жақ. И мына жақта, мысалы, уборный бар да, намазхана тоже бар екен. Вот, мысалы, біздің рейс TK 0011 деген қазір, кажется, болу керек ана жақта. Бішкек, анау мынау болсын. Кажется, біздікі әлі шықпаған, енді шығады. Осындай. Короче, осындай жерді и мысалы, десерттен қалағанды ала бересің. Ну, в целом все бесплатно здесь. Вот там тоже чай, вот здесь тоже десерты. Вот мына жақта салаттар, мына жақтан тамақ береді, горячий тамақтар. Мына жақта салаттар, мына жақта этот горячий, ой, водичкалар. Короче, в целом солай. Короче, күшті болып жүрік демалып. Әлі бізде 5-те, 5:45-те ма, сондай бізде ұшу. Қазір сағат 3:30 ба, сондай болып жатыр, әлі уақытымыз бар. Солай. Мына біздің лоунж, ненің аты AGA, короче, IGA ма, сондай. Вот қазір көрсетемін. Вот, в целом сол. Маған бірақ тамақтар қатты өтпеді, майлы сияқты. Сен ма, қандай? Енді жасап отырғым келіп отыр. Жоқ, отыра берсін. Точно? Жоқ, отыра саламын. Өзім отырғым келіп тұр, отыра бер. Ана отырғыза ма мен? Надо ұзақ ұшамыз здесь еще. Отырсай, отырсай. Біз ұшайын деп жатырық Нью-Йоркқа. Короче, Turkish-тамыз. Turkish Airlines жалпы жаман емес Катардан. Ну, Катар жаңарақ сияқты самолеттер мынаған қарағанда. Қандай болды оны, Катардың? Іші бұдан басқаша еді анау. Білмеймін, мынау ескі сияқты, чем бұған қарағанда. Зор сияқты кеттік. Короче, мынаны қараңдар, мынандай бар екен. Сен алшы, өзің алшы. Еще мынау қимылдайды. Мынаны былай алуға болады. Прикольно. Ойын ойнайсың. Так, қояйық. Сосын мына жері. Ойбай, ойбай. Комплект. Там ескі сияқты еді жер. Ескі мынау, шырақ жоқ бірақ. Бірақ бізде комплектте Қазір құлап түседі самолет. Ондай жоқ енді, шли. Мынандай наушниктер бар. Катарда да берген осындай наушник. Болмағыр наушник. Одноразовый. Одноразовый вообще мынау. Мынаны қарасай. Қалай тағасың мынаны? Сен құлағың бармайды. Не мынау? Е, сен құлағың арналмаған бұл. Жалпы ол вообще мынау сапасы сын көтермейтін наушниктер ғой. Дауысы да болмағыр. Соны қоя берші, міне бізде жастық бар. Главный жастық и И мынандай күшті одеяло. Күшті плед бар. Ой, мынау немене берейін, мынау шеш, шеш. Не деген бассыз мынау. Ладно, міне мынау одеяло. Өсті, өсті. Сол дейсің, короче. Сен деген түсіреді. Unpacking одеяло. Тема одеяло, осындай одеяло бар мына жерде. Осыны заряд тығып алып кету керек. Короче, осы. И мындай жері ыңғайлы да, прям оп ыңғайлы. Мен айтпақшы, подушкамды жоғалтып алдым. Пошел. А, тема. Бағана маған мақтанып қоймай жатыр еді, жақсы болды. Көз тиген ғой вообще, адамға жаман ойлаған ғой, қарғаған ғой. Жоқ, жоқ, Қарғаған. ондайым жоқ, құдай сақтасын. Короче, солай. Қарғысым орынды болған ғой онда, сол үшін жоғалтып В алған. смысле, қарғыстың орны бола ма, не? Қарғыс андай орынсыз болса, өзіне қайтады дейді ғой, егер де андай. Сонда мен қарғадым ба сонда? Қарғамадым, бірақ может. Маған красный керек, давайте красный. Вот это очень сразу. Сразу. Unpacking істеу керек. Да, сразу. Е, мынау Лакосте. Лакосте. Жабай вот. Так, мынаны. Пелечка қалай қоясың? Давай. Мынаны, опа, былай алу керек екен. Типа новый знак. О. Мына шынымен Лакосте, реально, прикинь. Лакосте дейді ма, көрініп тұр ма? Иә. Потолок. О, ішінде не бар екен? Мынау бағанағыдан вот уже нормально. Бағанағы болмағырақ ғой. Сол. Ішінде Пайдалануға болады да. Иә, ішінде мынандай Turkish Airlines. Так, бізде не бар? О, ема. Тема болады, тема. Мынау еще четкий екен. Қарасай качествосын. Ода, ода. Қазір бір красный ашамын еще. Так, бізде мынандай бар. Мынау паста. Мынау не? Мынау құлаққа тығып қоятын беруші. Ол бізге бағана берген жоқ, иә? Жаман құлағым ауырды мен. Жоқ, мынаны ішіне салып қой. Потом бізде, о, мынандай мынандай нәрсе бар. Көк, көк носки. Сыртымен бірдей екен, қарасай, цветтері. Качествосы более-менее, иә, бағана. Ну, сон нормально. Ой, мынау. О, Тапочка. Тапочка, пожалуйста. Жалпы жақсы екен, иә. Иә, короче. Менде осындай. Тоже Лакосте. И мына жақта андай пломбасы бар. Оп, пломба, давай тарт. О. Жаңа. Прям О, қып-қызыл ема ше. күшті болып тұр, әдемі екен, иә. Зубная щетка. Тоже зубная щетка. О. Ну, еще құлаққа тағатын да қызыл екен. Иә. Мына зубная паста. Басқаша екен екен зубная паста. Да? Иә. Вот тапочка. Да. Тема, да. И Мынау носочки. Қызыл әдемі екен, иә. Қып-қызыл болды. А, жоқ, Бірдей ғой. екен, ойнайды. Сол, короче. И вот көзге тағатын бар. Иә, қызыл әдемі. Сол, короче. Тема. Мына жақты көрсетіп қояйық. Бетті. Бетті аламын. Өзі үйреніп сияқты. О. Тема. О, 5 минут болды ғой, иә? бір сағат болды отырғанымызға. Былай түсіре салайық. Так, давай. Басталды ма? Обзорчик. Бізде chicken деген бар екен и паста деген бар екен. Chicken көреміз, ішінде не бар екен. Chicken, chicken. Ой. О. Короче, мынау примерно сырный омлет па, сондай бір нәрсе, и мынау chicken, скорее всего. И мына жерде бізде еще мынау йогурт бар. Мхм. Қалай ашады? Что такое? Анау йогурт емес, мынау білмеймін не екенін. А, йогурт екен, йогурт, йогурт. И салат. И тоже салат. И нан плюс мынау май. Екі май, иә? Жоқ, бір ғана май. Маған неге екі май десе? Сенде басқаша, менде май плюс мынандай, мынау, по моему, жаңағы варенье. Варенье ғой, по моему. Мынау, иә? И Иә. Нұрбұланда не, вишня сок. Вишневый сок. Тема. Тема. Все, менде тамақта мына жақта салат. Ага. Мына жақта не, кабачки, кажется. Кабачки мен салат. Все, все, тема. Мына жақта йогурт жаңағыдай. Ага. Нан. Мына жақта варенье, екі май и тамақты көреміз мына сөйтіп. Тамақ главный разница. Иә. Оу. О, ема, Тема. тема, оны. Иә, сен паста жейсің Неге ғой. паста алмадың? И менде сок не яблочный. Ага. Все. Тема, тема. Мынаны былай ала салайық. Все, бізге ас болсын. Ас болсын, тема екен. Достарлар, біз келдік, короче. Жатысы осы, жағдай осы. Ұйықтап алу керек еді. Осы халге жеткізген мынау десең. Зато Америкада бомж. Зато Америкада бомжский өмір. Аа. Міне, бәрі жатыр ғой адамдар. Адамдар түсіп қалған. В целом, в целом. Мені ғана емес. Жатыр. Сен жалғыз емес. Аяғы жерде, өзі чемоданда. Соны қазір киімді ауыстырып, Таймс Скверға барамыз соны. Енді куда? Қай жақтан келеді? Иә. Қайтып келетін жағы істей бересің да? Төлемей. Ертерек кету керек. Иә. Киношный болып тұр. Аа! Әдемі болып тұр. Тема ғой, тема. Мен мынандай тұршы, мен осылай. Ой, былай. Нью-Йорк. Кино, кино, кино. Чемодандарымыз ұрлап кетпесін қазір. Біз, короче, келе жатырмыз Таймс Сквер жаққа. Вот. Нормально. Погода андай болып тұр, салқын болып тұр кішкене. Примерно 8-10 градустай бар. Вот сол. Дала темір болып тұр, ше, әдемі болып тұр. Кино болып тұр, кино. That I'm most definitely from. Hey. Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. Now you're in New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire. Не айтамын, багаж тапсырып келатыр. Бір багаж 6 доллардан примерно бір күнге. И мен қазір 12-лерде қайтамын ғой. Сол 12-лерде қайтқаннан кейін мына жаққа келіп, ары қарай өзім барамын. Қызық болатын сияқты өзім жүрген. И андай біртүрлі адамдар бар, кішкене қорқынышты. Сол, короче. Прикольно. Адамдар как обычно, бірақ андай ішіп шегіп алған адамдар біртүрлі қорқынышты. Гарри Поттер естіді. Театр ма, бірдеңе, просто. О, Тема. Мына жақта емес, осы ау деймін. Болды, жақсы. Таймс Скверге қарай келе жатырмыз. Біз енді Бруклиннан астында тұрдық та жаңа, енді үстіне бара жатырық. Негізі кино болып тұрған. Келдік біз. Погода тема болып тұр. Кішкене жеңіл немен, ветровкамен нормально, иә? Мен, мысалы, нормально болып тұрмын. Мана тондым. Сенікі куртка болды ғой. Сенікі куртка болды ғой. Қалың. Иә, қалың, менікі жұқа, короче. Тема болып тұр ғой. Мынаны Бурж Халифа сияқты екен. Да? Типа, типа. Поделка. Тема. Сол. Мен қазір сағат неше болды примерно? Сағат неше болды? 8-ден 19 кетті. 8-ден 19 кетсе, мен примерно 12-лерде осы жақтан кетіп қаламын, Нұрланның қасынан. Потом аэропортқа өзім бару керекпін, регистрация жасау керек. Сол. Қандай? И коласы бетіме осы. Просто мына жерде так, велик алып алдық, велик. Четко кетіп бара жатырмық екеуміз. Багажға қарай бара жатырмық, қойып кеткен жаққа қарай барып, қазір Таңшолпан кетеді, мен түнде кетемін оған дейін. Короче, өзім метроға мініп жатыр. Солай. Кино, кино. Пока что все нормально. Я жива. Все нормально. Өзім келе жатырмын. Бағана жүрген жолымызбен қайтып обратно келдім да, қатты қиын болған жоқ. Вот қазір багаж алу керек маған и этот регистрация жасау керек аэропортта. Қазір енді аэропорттың метросына келе жатырмын. Всем привет тағы да барлықтарына. Мен настроением жоқ, неге десеңдер, короче, рейсті кейінге алдырып тастады. И ал кешегі Бруклинда түсірген то есть менің немше өзім сохранить етпегенмін да. Ішінде тұрған ғой, потом сохранить етемін қолым босағанда деп. Сөйтіп ішіндегілер полный жоқ, оны білмеймін енді қаяқтан табатынымды. Бірақ енді настроение түсірмейміз, қайдан бара саламын ғой. Бірақ күшті түскен видеолар, видео, фотолар. Ну ладно. И этот қазір мен лаунж, бизнес лаунждамын. Тамақ ішіп алдым и ішіне обзор көрсетемін. Все то же самое, бәрі тегін. Не, мына жақта Дайсонның несі бар, обогревателі, жылытып жатыр. Іші салқын кішкене. Іші осындай. Тамақ жеп алдым, кофе ішіп алдым и juice, orange juice, апельсиновый сок ішіп алдым.